айтарым сіздерге қазағым біздер халықпыз біз, халықпыз біз, дейміз да бірақ біз әлі халық болған жоқпыз өйткені біздің бірлігіміз жоқ халық болу үшін ол бірлігіміз жарасу керек біздің бірлігіміз жараспай ол біз халықпыз деп айта алмаймыз өйткені шуылдаған отыз қатын шығамыз өздеріңіз көріп жүрсіздер иә оны біздер жаңа билік басындағы жоқ билік басындағы ә... аға көкелеріміз ата әжелеріміз біз туралы неше түрлі жалған ақпараттар таратады жаңағы жұмыс істемейді үкімет басына бері бер деп келе береді деп жоқ біз бала шағамыз үшін нан сұрап билік басына бармаймыз ешқашан біз мынау халыққа қарсы шыққан заңға қарсы шығамыз неше түрлі пәндер енгізгісі келді соларға қарсы шықтық онлайн сабағы кезінде де мәселен онлайн жүйесі еніп мектеп кезінде де қаншама ы ә, құйтырқы заңдар шығып мәселен соның бәріне қарсы шығып жүрген мынау баяғы неадекватный шуылдақ қатындар бәлеқор қатындар атанған міне біздерміз одан кейін кешегі видео туралы айтайын видео тарап кетті ғой барлықтарыңызға иә бәріңіз ә, білесіздер ол менің дауысым болатын дірілдеп атпен ары бері шауатын мен азаматтарымызға әлде де мен ренжулімін өйткені үйткені, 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 бірақ нәрсе айтайын маған ренжіп маған ренжіп неше түрлі жаңағындай комментариялар жазып жатыр Кә, менің і ә, мессенджерім толып қалды менің ы ватсап де тауып маған неше түрлі жаңағы қысым сөздер жазылып жатыр мен оларға ренжімеймін ол қысым сөздер жазыла береді өйткені адамның бетіне келіп менімен мен бір сұхбаттассын менің де айтатын уәжім бар атқа шауып шынымен де дірілдеп жүрген мынау азаматтарымызға айтарым мынау әділетсіз сайлаулар өтіріп бақылаушыларға қысым көрсетіліп бақылаушыларды мойындамай жау жаңағы өлген адамдар тіріліп дауыс беріп нұр отаны жеңіп жатқанда сіздер қайда болдыңыздар әр учаскенің алдына неге келмедіңіздер туларыңызды көтеріп атыңызға мініп Шы, шынымен де мынау отбасыларға қарсы шығып жатқан заңдар мынау шынымен де неше түрлі отбасыны ойрандататын халыққа қарсы халықты қазақты жою заңы шығып жатқан кезінде біздің қазекеңдер мен түсінбеймін сіздің туыңызды біреу таптау керек сіз туыңызды еске алу үшін біреу сіздің жеріңізге ауыз салу керек жерді сіздер еске алу үшін бір екі орыс айтты екен деп бүкіл ат шаптырып жаңа өз еліңізде оларға жаңа мен айтпақшы ответ қайтармай шыныменде іспен көшкен дұрыс челленджбен ешқандай біз челленджбен біз ешқандай да істі өндіре алмаймыз ешқандай да біз ә, жаңағындай дегенімізге жете алмаймыз біздің дегеніміз көрінген жақтан үрген иттерге жауап қайтару емес біздің мақсатымыз мынау іштегі болып жатқан жағдайды мынау іштегі болып жатқан ұрлық зорлық зомбылық мынау болып жатқан халыққа қиянаттылық осыны жою біз ішіміздегі ішіміздегі болып жатқан әділетсіздікті жоймай ол сыртқа өкпелеудің біздің ешқандай қажетіміз жоқ деп ойлаймын өйткені атқа мінер азаматтарымыз сіздер көп екенсіздер ғой қайда болдыңыздар мына белсенділер қамалып жатқанда қайда болдыңыздар біздер мәселен әйел басымызбен сотталып әйел басымызбен жаңағындай айыппұлдар төлеп әйел басымызбен қысым көріп жатқанда сіздер қайда болдыңыздар қай азамат келіп менің есігімді қарауылдадыңыздар айтыңыздаршы қай азамат келіп атыңызбен келіп туыңызды ұстап мынау қазақтың сөзін сөйлеп жүрген қыз ғой деп қайсыңыз келдіңіздер менің есігімнің алдына айтыңыздаршы қане қайсыңыз қорғадыңыздар мені одан кейін менің айтарым мынау заңды қолдаған заңды қолдап қол қойған біздің мынау билік басындағы депутаттарымыз шенеуніктеріміз сіздере не ұрпақтан үміттеріңіз жоқ па жоқ сіздер шынымен алланы танымайтын дәрежеге жеттіңіздер ма сіздер бұл шынымен де осы заңның тармақтарымен таныстыңыздар ма зорлық зомбылық отбасылық зорлық зомбылық заңды мен түсінер едім иә ел болғаннан кейін біздің арамызда неше түрлі адам бар бұзақылар бар неше түрлі азғындар бар иә мүмкін шынымен де бір отбасыларда балалар жәбір көріп жатқан шығар тармақты шығарғанда да заңды шығарғанда да бірінші халықтың жағдайымен танысқан дұрыс деп ойлаймын басында мен осы заңды басында айтып кеттім иә бір шет жағасын естіп бұл заңға ешкім әлі қол қоймайтын шығар деп ойлағам. <coughs> біраз депутаттар қол қойып ішіндегі бір екі үшеуі ғана заңға қарсы шығып жүрген мынау сайлау негізі бір жағынан жақсы болды біраз адамның бетпердесін ашты мынау сайлауда жаңағындай көп адам нұр отанды қолдады әттең ай біздің ұстаздарымызға не болды мен оқытқан ұстаздар ұстаздар де, деп айтқанда мен оқытқан ұстаздарым да сол ұстаздардың ішіне кіріп кетті ма деп мен кейде алаңдаймын ұстаздар өзімді оқытып көзімді ашқан мені патриоттық сезімді оятқан ұстаздарыма тіл тигізіп қойдым ба деп те қорқамын бір жағынан небір достарым бар ұстаз болған бір өзімнің туыстарым бар ұстаз болған бірақтан да солардың атына кір келтірген мына кейбір сатқын ұстаздарға айтарым сіздерге не болды біз сіздерге қалай баламыз білім алсын қалай баламыз патриоттық сезімін оятсын ертең елді басқаратын ел азаматы қылып шығаратын ә, бір үйдің келіні болып ә, адал қызмет атқаратын қыздарымызды сіздердің қолдарыңызға білім алуға жібереміз сонда сіздердің тәрбиелейтіндеріңіз осы ма болмайтын бір нәпақа үшін жалақыдан қорқып жұмыстан айырылып қалудан қорқып бүгін жұмысыңыздан айырыласыз ертең балаңыздан айырылып жатқан заңдар шығып жатыр сол заң қол қойып отқан мына нұр қолдаған сіздердің қай сасқандарыңыз одан кейін мына олимпиада чемпионы ермахан мырза сіздің бұл қай сасқаныңыз соншалықты депутат болу маңызды ма сізге елдің тағдырынан мынау елге көрсетіліп жатқан қиянаттардан сіздің соншалықты сіздің депутат болуыңыз маңызды ма айтыңызшы маған сіз осы видео эфирімді көрерсіз мүмкін ютубқа шығар мүмкін басқаға шығар бірақ елдің арасында сіз қалай басыңызды көтеріп жүресіз сіз депутат болып алған каждый мынау тиыныңызға алған жалақыдан тамақ алып жегенде қалай сіздің тамағыңыздан өтеді қане соған жауап беріңіз қаншама халықтың көз жасына қалып отырсыз қаршадай қызға қол көтеріп масқараңыз шықты тырнақтап жинаған абыройыңызды қазандап төктіңіз өзіңіз енді қалай халыққа сіз ақталасыз көріп жүрмін видео үндеулеріңізді жемқорлыққа қарсы деп жемқордың басында тұрған нұр отанды қолдап отырған мынау сіздің не сасқаныңыз еліңізді қорғап қазақтың туын көтеріп қазақтың атын шығарып отырып өз еліңізде қазақты таптап отырған сіз емессіз бе сіздің абырой атағыңыз сіздің олимпиададан алған медальдарыңыз бізге не керегі бар халыққа қиянат жасап отырған мына сіз сияқты спортшылар бізге тиынға да қажеті жоқ мына мақпал апамызға да айтарым бүлдірерді бүлдіріп алып артынан неге а? мен сатқын емеспін деп ақталып отырсыз плакаттарыңызды көрдік бірге болайық бірге болайық бірге болу үшін халық халық сіздерді енді халық адамы халық әртісі халықтың жаңағ халыққа қызмет көрсеткен бір үлкен азамат деп сіздерді енді ешкім мойындамайды халық сайламаса да сайланып алдыңыздар жоқ менің түсінетінім мына мәселен саясат туралы әңгіме айтатын біздің подписчиктарымыз инстаграмда да аз біздің да мәселен қаншама жерлерде мәселен байқап жүреміз бізді тыңдағысы келмейтін адамдар өте көп неге неге сіздер қорқасыздар тағы бір мысал айтайын иә біздің мынау ер адамдарымыз иә менің бір ренжитінім менің бір ренжитінім атқа мініп дірілдеп шабатындарыңыз өтірік емес рас ондай өтірік одноразовый сіздерге намыстың не керегі бар айтыңыздаршы маған борат борат бір шулатты шуладыңыздар шуладыңыздар туды көтеріп ары жүрдіңіздер бері жүрдіңіздер ол кезде енді атқа мінген жоқсыздар атқа мінген жоқсыздар ол кезде иә машинамен жүрдіңіздер сигнал бердіңіздер жалау көтердіңіздер жүрдіңіздер менің туым менің мақтанышым бір айдан кейін жоқ болды ол мақтаныш қайда қалды сондағы духтарыңыз енді айтыңыздаршы мынау айға бір айға бармай мынау сіздердің челлендже челлендж қойылымдарыңызда аяқталады өмір театрдан тұрмайды өмір өмір сіздер көрсеткен челленджден тұрмайды өмір ол дәлелденген ер адам ел тұтқасын ұстайтын ер азаматтарымыз атқа мініп біреудің арбауына түсіп олай жүргендеріңіз ақмақтық деп ойлаймын жүріңіздер дәлелмен жүріңіздер жүріңіздер ер ере екендеріңізді азамат екендеріңізді елге жанашыр екендеріңізді көрсетіп жүріңіздер көрген жерде ол атқа мініп ту ұстағаннан сізден ешкім сіз олай сес көрсете алмайсыз ешкімге біз деген кенесары батырдың кенесары ханның абылай ханның үш жүздің басын қосқан абылай ханның ұрпағы емеспіз бе неге біз үш жүз емес біздер жүз 100 жүзге бөліндік ру руға бөліндік партия партияға бөліндік мынау не масқара біздер бөлініп бөлініп осылай өзіміз жойылып кететін шығармыз мүмкін айтыңыздаршы міне бір әнші халыққа қарсы шығып халықтың тонап жүрген нұр отанға дауыс беріп еді бүкіл әншілерге тіл тигізілді бір спортшы еді бүкіл олимпиада спортшыларының көңіліміз қалады біздің осылай осылай өйткені бір құмалақ май ә, бір құмалақ бір қармайды шірітеді деген өтірік емес енді ойлаңыздар азаматтар атқа мініп шауып жүрген дүбірлеп елді шулатып өздеріңіздің патриот екендеріңізді атқа мінсе рухтанады екен адам сонда жаяу жүрген бізде рух жоқ деп ойлайсыздар ма жаяу елдің алдына, елдің алдына шығып билік басына барып уәжімізді айтып солар есігінен бізді былай қарсы алмаса да сыртқа барып айқайлап кетсек те елдің мұң мұқтажын жеткізіп жүрген сонда бізде рух жоқ деп ойлайсыздар ма сонда атқа мінсе ғана еркектеріміз рух ала ма мен түсінбедім атқа мінгенде тұрған не бар дейді жоқ мен оған қарсы емеспін иә атқа мініңіздер ерлеріміз аман болсын азаматтарымыз аман болсын бірақ елдің тұтқасын ұстайтындай азамат болыңыздар ол құх, мен біреуге мін тағып біреудің тырнағының астына кіргізейін деп тұрған жоқпын азаматтарымызды жерге ұрайын деп тұрған жоқпын атқа мініңіз жөніңізбен мініңіз бір театрды қойып алып бір спектакльдің рөлін ойнау үшін емес мініңіздер Шынымен де ер азамат екендеріңізді дәлелдеп мініңіздер шуылдап отыз қатын шығады әр әр облыстан сонда қатындарға керек па ертең қатын билеп жатса әлемді мынау қазақстанды қатын билеген заман деп тағы ренжисіздер қайда біздің баяғы батырларымыздың ұрпағы қайда біздің бетімізге шындықты шыжғыртып айтатын қазақтың ұрпақтары қайда кетті айтыңыздаршы маған болашақты неге ойламайсыздар көбінесе әйелдер оң оң пікір жазады маған болсын басқа біреулердің осы саясат туралы или болмаса осы бір биліктің бұлығы туралы бірден кез ашса осы шынымен де әйелдер оңды талап жазады өйткені әйел ол анамыз біз анамыз ана болғаннан кейін біз шырылдаймыз өйткені тоғыз ай тоғыз күн бойымызда көтерген баламызды біз біреуге билеуге төстеуге тәрбиелеуге бермейміз біз өйткені баламызды құл болу үшін туған жоқпыз баламызды біз өзіміз тәрбиелейміз баланы керек болса керек кезінде құл сияқты ұстауға да ақымыз бар керек болса қандай қылып көтеруге ақымыз бар Өткені біз анамыз ешқандай отбасыда ешқандай әке ешқандай ана балаға жамандық жасамайды кеше міне тағы бір масқара сұмдықты айтайын баланы сүндеттегені үшін сотталып жатыр азаматтарымыз міне қайда қалдыңыздар атқамінер азаматтар шуылдап жүрген жаңағы әр облыстан жинап ат шауыптырып жаңағы бір әнді қойып мен қазақпын қазақ болып тумасам деген вот қазақ болып тумасаңыз нетер едіңіз еліңізге қызмет істей алмасаңыз қазақ болып туып не керек сізге қазақ үшін жан бермесеңіз қазақ үшін күреспесеңіз қазаққа шығып жатқан қиянатты заңдарды жоя алмасаңыз қазақ болып неге жүрсіз азаматтар міне өлеңді дамбырлатып тыңдап мен дірілдеп атқа мініп шауа бермей өлеңнің мынау ма мағынасын түсініңіздер бірінші Шынымен де қазақ болып қазаққа не жақсылық жасадыңыздар міне Әшен алды қорадағы ақ сиырды көк сиырға ауыстырған сияқты онда рухты қазақ атқа мініп шабып рух жинасақ онда білмедім онда да, бәріміз бір, -бір анау назарбаевтың айтқан екі екси, сиырын емес бір жылқысын алып бәріміз аттың үстінде ұйықтайық аттың үстінде жүрейік аттың үстінде тамақтанайық может бәріміз духаристый болып шығармыз мүмкін сол кезде елді барып қорғайтын шығармыз кім айтты сіздерге аттың үстінде рух ол адаммен бірге туылады адамның мынау елім жерім деп елін жерін шынымен сүйген еліне жаны ашитын әрбір адамда намыста болады рухта болады ол атқа мініп рух оянды деген сөзге мен шынымды айтсам күлкім келеді әйел болсам да әйел болса да менің күлкім келеді қойыңыздар спектакльдарыңызды жиыстырыңыздар шынайы іске көшіңіздер ертең шынымен мынау құйтырқы заң күшіне енетін болса сіздің ешқандай челленджіңіз де сіздің ешқандай атқа шапқаныңыз да ештеңе де көмектесе алмайды азаматтар енді қараңыздар бала 16 жасқа толғанда өз жынысын өзі ауыстыруға ақысы бар екен бала 10 жастан бастап өзінің ішіндегі үнін заң арқылы жеткізуге ақысы бар екен 10 жастан бастап бала әке шешесіне көңілі толмаса ол телефон алып бер алмаса холодильникте қала оның қалаған тамағы болмаса тар үйде тұрып анау достарына ә, жаңағындай қызығып әке көңілі толмайтынса, 10 жастан бастап бала сот органдарына жаңа опекаларға ә, арыздануға ақысы бар екен 10 жастан бастап бала атазаңда 18 жастан бастап бала ә, жаңағындай өзінің басындағы құқығын қорғай алады Атазаңда солай қарастырылған енді он жас не масқара 10 жастағы бала ол ештеңке ойлай алмайды он жастағы бала нағыз сөзге еретін бала не үшін не үшін шығып жатыр осы заң неге баланы саясатқа араластырады балада не кінә қазіргі біздің ұрпақтарымызда не кінә біз ғой көрдік көрер қызығымызды көрдік көрер шұжығымызды шұжғырдық күш... бірақ балаларда не кінә айтыңыздар азаматтар барлығыңыз ұрпақ сүйдырып отырсыздар ғой елдің еркектері қайдасыздар қайда, қайда қарап отырсыздар айтыңыздаршы шымаған. аналар баланы аспаннан алмайды ғой әрбір бала биби мариям емес қой өздеріңіз әкесіз бала туылмайды ғой өздеріңіз білесіздер әкелер қайда қарап отырсыздар қайда қарап отырсыздар айтыңыздаршы маған атқа шауып рух жинадық деген ол күлкілі нәрсе ол масқара нәрсе болады осылай шындық осы шындық ащы болады осындай ашы болады шындық иә айтқаныменмін дірілдеп атқа шауып жүргеннен не пайда деп шынымен де шынымен трассаны жауып жатырмыз десе мен ойлапыпын шынымен мынау сайлауға қарсы келе жатыр екен ғой бар екен ғой азаматтарымыз деп сөйтсек орысқа ответ берейін деп жатырмыз дейді ей сен орыс сенің ответіңді қайтеді жаным ау өзіңнің ішінде бір уыстан шыға алмай отырсаң бір құлдық системадан шыға алмай өз елінде, өзің масқара болып отқан сенің орыс сенің челленджіңді қайтсын айтыңдаршы маған халқым осы осы дұрыс па ер азаматтарымыздың атқа шауып өстіп спектакльдерде актер болып ойнап жүрген кімге керек одноразовый намыс бүгін бар ертең жоқ намыстарыңыз кімге керек хайп үшін көрсетіп жүрген жаңағындай о мына біздің қазақтың елінің жігіттері батырлар деген бір ауыз сөз үшін керек емес керек болса қазақтың тарихында кенесарыдай болып есте қалыңыз керек болса қазақтың тарихында абылайдай есте қалыңыз абайдай есте қалыңыз керек болса керек емес ол ат шаптырып зу етіп бір өткеннен есе қалмайды қазақтың жерін қорғаңыздар жерге қол салып жатыр естіп жатырық небір масқараларды Мені қарандату емес небір масқараларды естіп жатырмыз өз еліңде қазағың соншалықты жуастығымыз басқа елден келген келгінділер жүн сияқтыү бізді жүнжітіп құлдық санаға құлдық санадан біз бешараларды алдыдағына құл жұмсап жатыр естіп жатырсыздар ма неше түрлі видеообращениеялар келіп жатыр міне қытайлар үстімізден баса көктеп төптеп не, топтап жаңағындай баса көктеп біздің үстімізден басынып жатыр деген қаншама қайда қалды кешегі жаңа өзенде осы қазақтың барлығы Жаңа, атқа мінер қазақтарымыз қайда қалдыңыздар кеше елу үш азаматымыз сотталды қазақтың заңсыз ә, жаңағындай ә, ақталуға тұрарлық ақталуға тұрарлық қазақтарымыз ә, айтыңыздар қайда қалды айтыңыздаршы елу үш азаматымыз сотталғанда қайда қалды атқа мініп неге қарсы шықпадыңыз неге сот залының алдына дейін бармадыңыздар неге сол кезде көрсетпедіңіздер сестеріңізді? жандарым ау россияға ответ қайтармай ресейге ответ қайтармай осы іште былықты жасап жатқан мынау бұлыққа белшесінен батқан ұрыларға ответ неге қайтармайсыздар қане айтыңыздар қайда жауаптарыңыз атқа мінгіштер атқа мініп дірілдеп шапқыштар елдің мен тағдырын елдің мен намысын ойлайтындар елдің намысын қазақпын деп көкірегінде түгі бар атқа мініп атқа қонарлар Елуш азамат елу отбасының асыраушысы елу отбасының бағушысы елу азаматтың бала шағасы қаз, кімнің қолына қарап отыр міне осы туралы неге айтпадыңыздар қайда қалдыңыздар Мені шындық шын батса мен сіздерге ответ қайтаруға бүгін міне эфир аштым мені азаматтар Мені заң шығып жатыр бастамасы басталды өзіміздің арамыздағы бір бір екі аналарымыз баласын ала алмай шырылдап жүр цанға барып детский домға барып әке рұқсатынсыз балалар үйіне тапсырылып кеткен бір отбасының бір баласы 13 шастағы жастағы бала өздеріңіз ойлаңыздаршы 13 шастағы жастағы бала не аңғара қазір өйткені интернетке байлап қойған өздеріңіз онлайн сабағы анау мынау деп ол интернетте сабақ өткеннен басқа баланы прекрасно білесіздер жас бала қазір телефонды ойыншық ретінде ол сабақ құралы ретінде емес білім құралы ретінде емес ол ойыншық құралы ретінде қолданатын бәріңіз білесіздер интернетпен миын бәрін улап өтірік балаға жандарыңыз ашып ана әке қарсы қойып міне осылай балаларымыз тартып алмасқа кім кепіл отбасылық зо, зорлық зомбылық заңдарына қандай тармақтар кіретінін айтайын ба сіздерге мен енді баптарын сандарын көрсетіп айта алмаймын бірақ оның ішіндегі өзім танысқан баптарын айтайын холодильникте экономикалық зорлық зомбылық холодильниктің ішінде бала жейтін тамақтың біреуі болмай қалса бала арыздануға ақысы бар 20 квадрат метрде бала жаңағындай үш баладан артық тұратын баланы алып кетуге ақысы бар үкіметтің ей үкімет сен бірінші баланың жағдайын жаса әке отбасының жағдайын жаса отбасы қаншама баспанасыз отбасылар жүр соларға сен баспана бер сен берген баспананы біреуге сатып араққа айырбастап или болмаса шынымен сол үйде бір тирандар балаға күш көрсетіп жатсаң, вот сонда шығар сен заңыңды халыққа қарсы емес халықтың жағдайын көтеретін заңдар шығарыңдар айыппұл деген не деген масқара мынау отырыңыздар осында міне мені үш жүз адам қазір тыңдап отыр мәселен да тек қана комментариямен шектелмеңіздер қазағым біздер деген біздер деген бала үшін жанын беретін қазақпыз біздер деген бала үшін жақсылығына бүкіл барымыз шашатын қазақпыз шындығына келгенде әр қазағым жалғызым деп тілдің ұшында ғана айтамыз ол өтірік емес иә осы ақиқат осындай ашы келеді атқа мінген азаматтар маған ренжисіздер ма шауып алсаңыздар міне тұр басым шауып алыңыздар мен ашы ақиқатты айттым елу үш азамат жамбыл облысында сотталды қайда қарадыңыздар қордайдағы қордайдағы болған оқиғада өзіміздің қазақтың азаматтары жәбір көріп елу үш азамат сотталды неге бармадыңыздар аттарыңызбен туларыңызбен ответ қайтаруға айтыңыздаршы маған айтыңыздар қане қайда қалдыңыздар кеше әділетсіз үйлеріңіздегі жаңа өлген туыстарыңыз аруақтары келіп жаңағы Ө... сайлауда дауыс беріп Ө... нұр отан әділетсіздікпен ұтып жаңағы төрге шығып жатқанда сіздер қайда қалдыңыздар айтыңыздар маған қайда қалдыңыздар міне құйтырқы заңдар шығып жатыр соларға қарсы шықпай қайда қалдыңыздар айтыңыздар жауап беріңіздер маған иә мен білемін осы үшін тағы сотталуым мүмкін осы үшінде маған статья ашылуы мүмкін тағы да сотталып та қамалып та мен елім үшін не үшін болып жатсам иә маған айтады халқың үшін сен не істеп жатсың а халқың үшін сен бәрін істеп жатырсың халқың үшін шырылдап жатырсың халқың сен үшін не істеп жатыр деп халқым мен үшін ештеңе істемеңдер менің есігімді келіп қарауылдамаңдар бірақ өз балаларыңның құқығын қорғауға ат салысыңдар өз балаларыңнан айырып қалмау үшін барыларыңды жасаңдар мынау заңды жойылуына қарсы болыңдар челленджбен ол жаңағындай өтірік одноразовый намыспен көшеге шығып айқайлағаннан ештеңке өнбейді ответ керек па азаматтар ау атқа азаматтар ответті белшесінен былыққа батқан мынау өзіміздің елдегі ұры қары мына қиянат жасап жатқан мына оңбағандарға көрсетіңдер ответтеріңді керек па сендерге азаматтар керек емес өтірік -өтір отырып алып ана жерде одноразовый намысқа тойып алып ат шаптырып бір рет өткен естіп жатырық ел аралап шапан іздеп жүргендеріңізді ер, ер аралап ат іздеп жүргендеріңізді прокатқа шапандар алып жүргендеріңізді не масқара мынау ұят емес па ұят қайда арғайда, қайда намыс қайда еркек намыспен туылатын емес пе еді баяғыда қазағым еліңе деген шынымен де жаның ашитын болса шынымен де балаң үшін алаңдайтын болсаң қарап отырмау керек әрбір Мен танитын көп аналардың көбісі көп ана иә менің аузымды талай рет жапты мені алаяқ деді бір баласы үшін квартира сұрап жүр деп айтты мен міні алланың әйтеуір бір сыйлаған күнінде отырмын ғой иә дастархан басында астың басында отырмын мен ешқашан акиматқа барып маған баспана бер маған үй бер менің балам аш деген нәрсе айтқан емеспін мен мынау қарагөз өйткені қазақтың қазақстанда туылған ол қандай ұлт болсын қазақстанда туылған әрбір бала менің балам мен балалардың әрбір баланың болашағына алаңдағаным үшін шырылдадым иә менің мені қанша, өнді мен атыма да қанша үндемей шықпай қойғаныма да қаншама күйелер жағылды оның бәрін бірақ мен ешқандай өсек аяңға мен жол бермеймін өйткені өзімнің қандай екенімді өзім білемін өзім білемін қазақтар ұйқы дегенді жиыстырыңдар оянатын уақыт келді мен қаншама телевиденияларға сұхбат беруге шақырат, ақиқатты айтып қоя деп ә, ә, жаңағындай ә, не істейді жолатпайды қаншама жерге көп жерлерге жаңағындай көп жерлерге барып айтқым келеді көп нәрсені бірақ қысым көрсетіп жолымды байлағыштар көбейіп кетеді а, ол заң әлі қабылданған жоқ ерлан ергешұлы ұйықтаңыз онда ұйықтаңыз қабылданғанда может оянарсыз үйіңізден келіп балаңызды сүйреп алып кеткенде ұйықтаңыз дальше ұйықтаңыз онда ерлан ергешұлы бәленің болғанын емес бәленің алдын алу керек бәленің алдын алу керек бәле ой, бәле басталып кеткеннен кейін оның зияны тигеннен кейін оның пайдасы никогда болмайды сіз қанша жүгірсеңіз де нәтижесін көрмейсіз асхат ильясов жазыпты осы күніңе зар боласын, қақылдамай жөніңмен жүрсейші не жетпей жатыр саған дейді асхат мен емес сен осылай осы күніңе зар боласың мүмкін сен бір кнбшник шығарсың мүмкін сен бір ө, жаңағындай сол сол ана нұр отан жақтың жоғарыдан біреу шығарсың маған олай сен қоқан лоққы ескерт, ескертпей ақ қоя сал асхат ильясов сен, сен маған осылай қоқан лоққы үшін қанша аласың айтшы маған үкіметтен қанша алып жатсың міне біздің ер азаматтарымыз серік қожахметов деген шықты Қойш көке таң атпай не мынау дейді міне біздің еркектердің намыссыз сорлы екенін осыдан ақ білуге болады міне бір құмалақ бір қарымайды шыртеттеп осындай қорқақ дүбәрі, осындай бар ғой бишара адамдар осындай бешара адамдар жаңа бір үш еркек өтіп кетті осындай жазатын бешаралар, бір күніне мәз болатын сорлы ертең бала шағаңның қамын ойламайтын сорлар міне осы өстіп міне осындай құлдық системадағы осы сенің ата бабаң да құлдық системадағы біреулер болған и сен де сенің балаларың да осындай құлдық системада болады мен сендерге айтайын нағыз бишара, сенсіңдер мен емеспін мен елім үшін сотталып жатсам да елім үшін басым кесіліп жатса да елім үшін асылып жатсам да өйткені ел үшін жанын берген ата бабаларымнан менің жаным ешқашан артық болмаған ешқашан артық болмаған мүмкін анау жазып жатқан азаматтарымыз жаңа атқа мінген атқа мінген жаңа дүбаралар шығар атқа мініп ары бері дүрліктіріп шауып жүрген мүмкін сендерге тиіп кеткен шығар бірақ мен ашық ақиқатты айттым жүрегің жарылса жарылып кетсін